Өте дұрыс, жалпы біздің білуімізше сіз тек қана асап емессіз, сонымен қатар өзіңіздің жеке ивент агенттігіңіз бар екен, яғни той ұйымдастыру орталығы дейді ғой. Жалпы айтып бересіз бе, Алматыда бір той жасау үшін, мысалға, үйлену той деп айтайық, иә? Қанша қаражат кетеді? Толығымен есептегенде. Біз енді жалпы той ұйымдастырғанымыз 5 миллионға той ұйымдастырдық. Ол біз үшін енді жаңадан басталып жатқаннан кейін үлкен жұмыс болды. Осы міне бір жылдықта жұмысымызды бастадық. Оған аз да болып жатыр, көбі де болып жатыр, бірақ енді жаңағы 5 миллиондық тойды жақсылап өткіздік. Оған өзіміздің осы Алматыдағы, Алматы қаласындағы эстрада жұлдыздарын шақырдық, пародия театрларын шақырдық. Жақсылап өткіздік. Енді сұраныстар тағы болып жатыр сол тойдан. Сол отырған қонақтардан. Жалпы 5 миллион теңге керек, иә? Бір той өткізу үшін қазаққа. Солай. Жақсы той өткізу үшін. Ол жақсы той деген қандай той? Стриптиз болады ма деп тұр ішінде. Жоқ, стриптиз болмайды. Ол жерде жаңағы жүргізетін тамадасы болады. Әншісі, бишісі, бишілері енді қазақи. Жабық киіммен, бойларыңыз әдемі қыздар. Ондай ашық-ашық түрі жаман қыздар емес. Енді ол жерде сол жаңағы өзіміздің асабалық қызметіміз бар, әншілердің қызметі бар. И жаңағы тойдағы шоу программалар. Енді оның ішінде стриптиз кірмейді. Осының бәрі 5 миллион теңгеге айналады. 5 миллион теңгеге айналады. Жаңа бір сөзіңіз бойы ұзын қыздар деп қалдыңыз да, сонда мен 2 миллион теңгеге той жасасам, бойы кішкентай қыздар алып келесіздер ма? Жоқ, енді жалпы түсіндіріп жатқанмын ғой. Енді сол күнделікті тойда өзім бірге жұмыс істейтін қыздар алып келем. Қандай қыздар? Иә, сонымен қатар не сіздің КТК-ға арнасына берген бір сұхбатыңызды көрдім. Сіз ол жерде әншілерге қатты жалпы әншілерге емес, енді осы өнерге, осы шоу, той бизнесқа деген өкпеңізді жеткізіпсіз. Яғни ол жерде тырнақшаның ішінде айтып кетейін. Сіз айтқан екенсіз, осындай біз 5 сағат бойы тік аяқтан тұрамыз да, той жүргіземіз, халықтың көңілін табамыз, алатынымыз 300 мың теңге депсіз. Ал кейбір әншілер келеді, 4 минуттың ішінде 5 мың доллар алып кетеді деген өкпеңіз бар екен. Осы жайлы айта кетсеңіз. Енді ондай да бар. Ол жерде мен айтқан едім да, әр істің өзінің маманы бар дедім да. Тамада ма, тамадалық қызмет істеген дұрыс. Кейбір мен ол жерде айтқаным, жаңағы әншілердің көбісі тамада болып кеткен, одан кейін тойларын барып жүргізеді. Екінші рет той жасайтын кезде ол әншілерді тамада қылмайды кісілер. Бізге келіп айтады, көп жағдай сондай естіп жатырмыз. Мен ана әншіні алған едім, тойым дұрыс ұсталмады, кісілер шулап кетті, тойым жиналыс болып кетті. Сондай әңгімелер естідік. Содан кейін енді негізі әншілерге жаңағы әншілік қызметтеріңізбен қана жүргеніңіз дұрыс деп айтқан болатын. Жалпы сол. Иә, өте дұрыс. Сонымен қатар қазіргі таңда біздің білуімізше, мысалға мен өзімді мысал ретінде айтайын. Мен той жасасам, кез келген, иә, анамның 70 жылдығы болсын, мысалға мен асабадан көрі жүргізуші шақырам. Кезінде болды, күлдіріп, көбіне жаңағы әзілдер айтып, бүйтіп сөйтіп бүлдіретін. Қазіргі таңда көп тойларға барамын, ондай дүниелерді көрмей жатамын да. Оның себебі неде? Сонда қазір халықтың ақылды бола түскені ма? Жоқ, қазір әр жылда халық әртүрлі жаңағы сұраныс жасайды да. Мысалы, алдыңғы жылы біз өзіміз күлдіретін жаңағы көбінесе анекдотпен солай жүргізетінбіз. Қазір уже осы 2017 жылдың бастамасынан бастап уже той шоуға айналып кетті. Тамадалардың барлығы. Енді бәрін білмеймін енді. Мен өз басым былтыр анекдотпен жүргізгім. 2016 жылы, биылғы жылы, 2017 жылы менде көбінесе би бар, ойындар. И шоуға жасадым да, шоу қылып айналдырдым. Ол жерде енді анекдот айтылмайды, бірақ әзіл сөздер болады ол жерде. Тойдың басынан аяғына шейін импровизация болады арасында. Енді халық бір нәрсені көре берсе жалығады да. Мысалы, күнде кешкісін үйден шығып,
әр ресторанға кірсең, барлық асабалардың айтылып жатқан нәрселері ортақ дүниеде. Бәрі бір-бірінен көшіреді, бәрі YouTube-дан көшіреді бір-бірінен. Содан кейін елден ерекше болсын деп, кішкене халыққа жаңаша дүние болсын деп, мен өзім сондай ойынмен, шоумен... Түсінгенім, сіз әр тойға арнайы сценарий жазасыз. Арнайы сценарий жазылады менде. Өзімнің екі авторым бар. Айта кетсем болады, өзімнің жақын досым, әншілерге сөзін жазады, Нұртас Тұрғанбек деген ақын жігіт бар. Сол жазады бір жылға, өзім жаңағы, өзімнің жазғандарымен қосып араластырып, өзіме дұрыс дүние жасап алуға тырысамын көбінесе.